Қайырлы күн, достар. Бүгін біз тәуелсіз Қазақстан туралы қарастырамыз. Және де бұл жерде бірінші сұраққа тоқталамыз. 1993 жылдың соңына қарай Қазақстанда ресми тіркелген саяси партиялар. Негізі 1993 жылдары тәуелсіз Қазақстанда үш партия болған болатын. Ол социалистік партия, Қазақстан республикалық партиясы, одан кейін Қазақстан халық конгресі. Бұл жерде үшеуінің атауы жоқ болғандықтан тек қана социалистік партия тұр. Бұл жерде дұрыс варианты А варианты болады. 1993 жылы Қазақстанда ресми тіркелген саяси партия ол социалистік партия. Екінші сұрақ 1993 жылдың соңына қарай Қазақстанда ресми тіркелген саяси партия. Жаңа мен сізге айтқан болатым, үш партия бар, ол социалистік партия, Қазақстан халық конгресс партиясы және де Қазақстан республикалық партиясы. Бұл жерде енді А варианты болады, бұл жерде Қазақстан халық конгресі партиясы деп тұр, осы А варианты дұрыс болады. Үшінші сұрақ. 1993 жылдың соңына қарай Қазақстанда қоғамдық саяси бірлестіктердің саны ол 300-ден астам болған болатын. Келесі сұрақ. Төртінші сұрақ. 1993 жылдың соңына қарай Қазақстандағы қоғамдық қозғалыстардың ел арасындағы беделі әрі танымалы. Бұл жерде сіздерде қоғамдық қозғалыстарды сұрап тұр. Негізі 1993 жылдың соңына қарай екі қоғамдық қозғалыстар болған болатын. Ол Невада Семей және Азат. Бұл жерде енді Невада Семей болғандықтан тек қана сол болғандықтан С варианты болады. Невада Семей болады ответі. Бесінші сұрақ. 1993 жылдың соңына қарай Қазақстандағы қоғамдық қозғалыстардың ел арасындағы беделді әрі танымал, жаңа айттым, Невада Семей, одан кейін қандай деп айттым? Иә, дұрыс айтасыздар, бұл Азат. Азат қоғамдық қозғалыстары, Невада Семей және Азат. Алтыншы сұрақ. 1995 жылы 26 сәуіріндегі референдумға қатысушыларға қойылған сұрақ. Бұл жерде дұрыс варианты А варианты болады. Сіз 1991 жылы 1 желтоқсанда бүкіл халық сайланған президент Назарбаевтың өкілеттілік мерзімін 2000 жылға дейін, желтоқсанына дейін ұзарту туралы мәселе қарастырылған болатын. Осы 1995 жылы 26 сәуіріндегі референдумда. Келесі сұрақ. Жетінші сұрақ. Қазақстан Республикасының жаңа конституциясы қабылданды. Бұл жерде дұрыс варианты бірінші деп тұрған жоқ. Жаңа конституциясы деп тұр. Бұл жерде дұрыс ответі С варианты болады. 1995 жылы 30 тамызда қабылданған болатын конституция. Қазіргі таңда сол конституцияны қолданып келе жатырмыз. Негізі басқа да өзгерістер болды, бірақ түбегейлі өзгермегендіктен осы вариант дұрыс болады. 1995 жылы 30 тамызда. Сегізінші сұрақ. Тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, бұл жерде дұрыс варианты Нұрмағанбетов болады. Сағадат Нұрмағанбетов тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі болған болатын. Осыны жаттап алыңыздар. Сағадат Нұрмағанбетов. Тоғызыншы сұрақ. Сұрақ. Қазақстан президент жарлығымен қорғаныс комитеті Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі болып құрылды. Негізі бұл жерде атау қорғаныс комитеті қорғаныс министрлігі деген атауға өзгеріп жұмыс істей бастаған болатын. Бұл жерде дұрыс варианты Е варианты болады. 1997 жылы 7 мамырда қорғаныс комитеті қорғаныс министрлігі болып құрылды. Оныншы сұрақ. 1995 жылғы конституция бойынша Қазақстанның парламентіндегі тұрақты жұмыс істейтін екі палата әлі күнге дейін сол палата жұмыс істеп келе жатыр. Ол бізде Сенат пен Мәжіліс болады. Д варианты болады. 11-ші сұрақ. Сенат пен Мәжілістен тұратын жаңа парламентті тұрақты жұмыс істей бастады. Бұл жерде дұрыс варианты. Сенат пен Мәжіліс тұрақты жұмыс істей бастаған жыл ол 1996 жылдың 30-шы қаңтары болып табылады. 12-ші сұрақ. Қазақстан мен Қытай арасындағы жалпы көлемі 1000 шаршы шақырым болатын даулы жердің мәселесінің шешімі. Бұл жерде дұрыс варианты Шанхай ынтымақтастық ұйымы кезінде қарастырылған болатын. Бұл жерде дұрыс варианты А варианты болады. 57% Қазақстанға тиесілі болды, ал 43% Қытайға тиесілі болды.
13-ші сұрақ. Қазақстандық студенттер шетелдердің оқу орындарына білімін жетілдіруге мүмкіндік алған бағдарлама, бұл жерде дұрыс варианты, болашақ бағдарламасы. Ол Назарбаевтың тұсында пайда болған болатын осы программа. 14-ші сұрақ. Шанхай ынтымақтастық ұйымының басшылары 1998 жылы бас қосқан қала негізге осы Шанхай ынтымақтастық ұйымы Мәскеуде болған болатын 1997 жылы, одан кейін 1998 жылы Алматы қаласында болған. 15-ші сұрақ. Алғашында Шанхай бестігі кейіннен Шанхай ынтымақтастық ұйымы деп аталды. Бұл қай жыл деп тұр? Алғашында Шанхай бестігі кейіннен Шанхай ынтымақтастық ұйымы деп аталды. Басшыларының алғашқы кездесуі өтті. Бұл жерде дұрыс варианты С варианты болады. Ол 1996 жылы 16 сәуірде ең алғашқы кездесуі өткен болатын осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының. Оның бас қараған мәселелері жер шекара туралы мәселелерді қарастырған болатын, және әскерлер туралы да мәселелерді қарастырған. Егер сіздерге осы ақпарат пайдалы болса, менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер, немесе менің жеке курсыма жазылу арқылы тарихқа оңай дайындала аласыздар. Рахмет, сау болыңыздар.